Шымкентте 1400 гектар суармалы алқапты тіршілік нәрімен қамтып келген көк каналының құрылысы қайта тоқтады. Күрделі жөндеуді созбалаңға салған мердігердің ісі сотқа жолданған. Өткен жылы құрылысқа бюджеттен 370 миллион теңге бөлініп, биыл мамыр айында жұмыс аяқталуы тиіс еді. Алайда 14 шақырымның тек жартысы ғана жаңғыртылған. Салдарынан 160-қа тарта шаруа ала жазда егіс алқабына су жеткізе алмай шығынға батты. Жауапсыз мердігерге 21 миллион теңге айыппұл салынды. Ал кәсіпкер бәріне құрылыс материалдарының 3 есе қымбаттап кетуі себеп дейді. Жалпы сот шешіміне байланысты мердігер мекеме қарғартып күрделі жұмыстарын жүргізуге қалдырылатын болса, ол мердігер мекеменің айтуынша біз сәуір айына дейін толығымен тапсырамыз деп отыр. Ал егер ол соттың шешімін жосықсыз деп танып, ары қарата жұмыс жүргізілмейтін болған жағдайда жаңадан мердігер мекеме табылып, соны тез арада суару маусымына дейін толық аяқтауға шара қолданылады.